осы жота мен әкең марқұм мармон мен монша мен әрең әрең шығушы біз бала кезімізден жатқан қара боқшы ан ағамыз кетті монша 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 деп тартпай тартпай шығып кетті деп жерде барақтар болды ғой тамаша мұның жоқ мынамен шығады тартпайтын кезде мынау мән алады одан мен мына жерде жол болған мынау саймен тастар құлап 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 сайын қыздар батырып тұрады қойды тұншығып қалғанды сүйрейді анаған қарай ана қоршауым үсте тұратын карелендер қайтадан ағып бері қарай сол күндердің бір күні бір қошқар әкелді біздің шолпанның әкесі нұртазаға қошқар бақты соны бір атар қошқар әкелді мына жерге сол қошқардың бәрін лақтырып қоқпаған кезде артына бір дәу қошқар қалды содан көше марқұм досымыз жігіттер былай тұрыңдар былай тұрыңдар өзім ұстап лақтырамын деп ол қошқарды жақындай берген кезде дәу қошқар артқа қарай шегініп екі аяғымен тебініп тебініп тұрды да қойып кеп біздің көшемізді екі балтырдан кеп сүзген кезде қайта құлаған жоқ орнынан қозғала алмай қалды одан біз есімізді жиғанша ана қошқар екінші рет артқа шегінді де қайта кеп тағы бір соғып еді көшеміз ұшып кетті қоршаудан содан талай жүре алмай жүрді сол қошқарды сүзгеннен сол қошқарды төртеуміз әрең ұстап көтеріп әкеп осыны лақтырдық міне мына жерге сол заманда екі апта ошақта жұмыс жасайтынбыз күзде көктемде ал енді ана қойдың ішінде кішкене нашарлары болады ғой соларды жеке алып кеп мына жерге жеке құйып қоятын дәріні сол нашарларды мына жерге жеке жеке матырып матырып алатын ана жерден тапталып шыға алмай қалады деп міне мына жерде барақ болды бөлімше бөлімшемен жұмыс жасаймыз сонда біреу айдап кіргізіп береді біреу лақтырады біреу демалады лақтырғандар демалуға келгенде демалғандар барып айдайды айдағандар лақтыратын солай мына жерде монша тұрады мармон машинеде мына жерде бөшке үлкен жаңағы дәрі құйылған су құйылған екі бөшке сол мына жерге суын құйып дәрісін құйып жаңартып отырады
Ауылда 45 атар қой болды. Мажыр үлкен қора болған. Жауын шайшында айдап беген қой досына кіргізеді. Енді талай дүние болды ғой кезінде. Мен бүгін көрсетейін дегенім осы. Осы судың бойы. Қазанау басына барамыз, сол жақтан тағы бір кішкене көрсететін жер бар. Мен мынаны кезінде бөгет жасап, қалап, судың алдын бөгеттеп жапқан. Көрдіңіз ғой мен. О, мына жер терең су қоймасы болған. Бұны мен мат нағашы арғы аталарым жасаған Дүйсенбай аталар. Кейіннен мына жағымын орып кетіп, анам бәрі толғаннан кейін үстінен ағып жатыр. Міне. Дүйсенбай, Смағұл, Еділ деген аталарымыз осының бәрін қалап жасап, бөгет жасап, мына жер су қойма болған. Кейін мынаның бәрін орды. Сол 88-дің күзінде осы жерде жұмыста болдық. Екі апта. Сол жұмыстан кейін кешкісін қыздар кеп мына жерге кір жуады. Жоғары жағын өздері жуынады. Біз ұлдар жоғары кетіп қаламыз да. Қыздар мына жақта басын жуып жатса, біз аяқта іш киімді шолғымызды жуып жатамыз ғой енді. Сонда әдейі жасаймыз сонда. Әй, балалық десеңші. Қазір енді ойласаң өзімізге күлкілі. Қызық. Бір жағынан ұят. Енді орысша оқыдық. Жартысымыз. Сонда енді орысша шығарған өлеңіміз болған. Енді соны айтып берейін. Орысша өлең айтты деп ренжімеңіздер, енді заман сондай болды. Тереңдеп кетіпті. Су ағыза-ағыза. Бұрын топырақ мына жерде болған. Жерін өмен бір кет. Міне. Бір метрден астам төмен түсіпті. Ты помнишь Кубку, ты помнишь эти горы и ту скамейку, где вместе мы балдели. И это счастье, когда нам улыбалось и крияли нам, тогда мы надышались. О, это было давно, я это точно знаю. О, не забыть ничего, я это тоже знаю. О, это шутка твоя, я это тоже знаю. О, ты не любишь меня, я каждый день рыдаю. Мы на работу ходили всем отрядом. Какой-то парень пошел с тобою рядом. Я разозлился, пошел и разобрался. Потом неделю в бараке провалялся. О, это было давно, я это понимаю. О, это не забыть ничего, я это точно знаю. О, это шутка твоя, я это тоже знаю. О, ты не любишь меня, я каждый день рыдаю. Ты помнишь счастье, когда все вместе жрали. И солидолку мы с чаем запивали. И все дежурным кричат: тащите чаю. Ну а дежурки ворчат не успевая. О, это было давно, я это понимаю. О, не забыть ничего,
я это тоже знаю. О, это шутка твоя, я это тоже знаю. О, ты не любишь меня, я каждый день рыдаю. Однажды ночью пришли мальчишки мазать через окошко, им приходилось лазать. Вскочила Гулька, полундра! Закричала. Проснулись сразу все сонные тетери. И вся компашка, вся дружно убежала. О, это было давно, я это понимаю. О, это не забыть ничего, я это точно знаю. О, это шутка твоя, я это тоже знаю. О, ты не любишь меня, я каждый день рыдаю. Қыздар төмен жақта жуынып атқанда, біз осы жерге жуынатынбыз. Құрметті достар, осымен бүгінгі түсірімдерім аяқталды. Келесі кездескенше аман есен болыңыздар.